Ассалому алейкум, азиз амалласлар. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, Қарақалпақстан көрсетуінің ықлас пенділері. Ассалому алейкум, қадырданлар, атқан таң мұбарек болсын. Сізлерменен және ассалому алейкум, Қарақалпақстан көрсетуіміз арқалы біз шаңырағымыз мимандамыз. Естілетіп өтеміз, бүгін күнлердің султаны жұма күні, июль айының 12-ші сәнесі. Әлбетте, бүгінгі күніңіз кеуілі һәм мазмұнлы өтсін деген әдеттегідей жақсы тілектерімізбенен бүгінгі көрсетуімізді назарыңызға ұсынбақшымыз. Бұл болған дүниеде һәмме нәрсе өзгеруі мүмкін екен. Мәселен, достарымыз дұшпанға айлануы, дұшпанымыз досқа айлануы, қадірлі деп білген инсанларымыз қадірсіз инсанға айланып қалуы мүмкін. Бірақ бір инсан ешқашан өзгермейтін бұл ана. Расында да ата-аналарымыз біздерге сондай мейірбан. Дұрыс айтасыз, біз бекар ата-ана хақында гап баслағанымыз жоқ. Пазилияда рубрикамызды әйне міне осы темада, демек, бір қанша пікірлер болады. Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Аллахумма раббана тақаббал минна, иннака антас самиул алим. Ва туба алейна я маулана, иннака антат тауабур рахим. Аллах таала инсаниятты бір-бірімен көплеген жіптер арқылы байлаған. Бұлардан солардан бірі ата-ана менен перзенттің арасындағы хүрмет іззет болып есептелінеді. Біз ата-анамызды ғанимет білуіміз керек. Себебі бұл дүниеде һәмме нәрсе өткенше. Солардың ішінде ата-анамыз да бір күн дүниеден өтеді. Біз олардың уақытында қадіріне жетуіміз керек. Аллах тағала ата-ананы хүрметлеуді, олардың хүрметін орнына қою хақында көплеген аяты кәрималарды зікір қылған. Аллах тағала өзінің аяты кәримасында айтады: "Біз инсанды ата-анасына жақсылық етуге бұйырдық" дейді. Кім болуынан қатъи назер, жәмиеттегі абырой мәртебесіне қарамастан өзінің ата-анасына хүрмет қылуы керек болады. Ұстаздарымыз айтады: "Егер бұл дүниеде де ақыретте де бақытқа, жақсылыққа ерісуді қалайтын болсаң, ата-анаңды хүрметлеп, оларды ізет қыл" деп айтады. Демек, біз бұл дүниеде жақсы жасайтын болсақ, жақсы нәрселерге, жақсы жетістіктерге ерісуді қалайтын болсақ, біз ата-анамыздың хүрметін орнына қоюымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына бір сахаба келіп: "Я Расулуллах, мен жақсылықты кімнен бастайын?" деп сұрайды. Сонда Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам: "Жақсылықты анаңнан басла" дейді. Ол және екінші мәрте сұрағанында: "Кімге жақсылық қылайын?" деп сұрайды. Сонда анаңа деп жауап береді. Һәм үшінші мәрте сұрағанында: "Және анаңа" деп жауап береді. Ал жаңағы сахаба төртінші мәрте сұрағанында: "Әкеңе" деп жауап береді. Демек, біз сол жақсылықты бірінші нәубетте анамыздан баслауымыз керек. Себебі хадис шәрифлерде келеді: "Жәннет аналардың аяғы астында" деп келтіріледі. Әлбетте, ата-ана өзінің перзентінің қамалын ойлайды. Олар жәмиетте өз орнын табуға жәрдемдеседі. Һәм оларды әдеп икрамлы қылып тәрбиелейді. Әлбетте, біз сол ата-анамыздың бұл істеріне шүкірлік қылуымыз керек. Яғни, біз оларға һәмеше итаатта болуымыз керек. Әлбетте, жастарымыздың арасында өзінің ата-анасына тұрпайы мәміледе болатұғылар бар. Яғни, біз сол ата-анасының айтқанын қылмайтұғын, олардың наразылықтарына себеп болатұғын іс-әрекеттерді қылады. Әлбетте, бұл дінімізде қайтарылған істерден. Себебі рауаятларда келеді: "Атаның разылығы бұл Аллах тағаланың разылығынан байланысты. Аллах тағаланың ғазебі бұл әкенің ғазебіне байланысты." Соның үшін біз Аллах тағаланың разылығын табуды қалайтын болсақ, біз өзіміздің әкеміздің разылығын табуға әрекет қылуымыз керек. Алла сақласын, біз әкеміздің ғазебіне ұшырап қалатын болсақ, бұл Аллах тағаланың ғазебіне себеп болады. Егер араларымызда ата-анамызды қандай да бір қапа қылып қойған болсақ, олардың бір азарларына себепші болатұғын нәрселерді, іс-әрекеттерді қылып қойған болсақ, біз дәрі олардан кешірім сұрауға, олардың кеуілін алуға әрекет қылуымыз керек. Және бір аяти карималарда Аллах тағала біз ата-аналарға жақсылық қылуды үйретіп былай дейді: "Хай инсан, егер алдыңда екеуі, ямаса біреуі қартайса, оларға үф деме. Оларға жақсы мәміледе бол, һәм ұдайына жақсылық қыл" дейді. Демек, біздердің ата-аналарымыз қартайған жасына жеткен болса, біз олардың мәслихаттарын тыңлауымыз,
олардың разылығын тауымызға харекет қылуымыз керек. Хәм олардың алдында бір нәрсені біздерге бұйырған кезінде біз оларға үфтемеуіміз керек. Себебі олардың кеуілінен біздердің ғарылығымыз ферзентімізді шаршатыпты деген нәрсе кеуіліне өтпеуі керек. Тілекке қарсы ата-анасы қартайған уақытларында қараусыз қалдыратұғын сыр емес мүрибет үйлеріне алып барып таслайтұғын перзенттер һәм ұшырасады. Біз перзенттер ата-аналарымыздың қадірін білуіміз, олардың разылығын тауымыз һәм қызметлерінде тұруымыз керек. Аллаһ тағаланың разылығы бұл ата-ананың разылығына байланған. Аллаһ тағала бәршелерімізді өзі разы болатұғын һәм ата-анамыздың разылығын тауатұғын, дуаларын алатұғын бір салих, салихалы перзенттерден болуды несіп қылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ата-ана хақында жүзе жақсы хадислерді естідік. Бұл болған сол Өткір Хашимовтың Дүнияның ісілері шығармасында да автор былай басылайды. Мен бұл кітапты бәрше аналарға бағышлаймын дейді. Расында да оқыған адам тәсірленбестен қалмайды. Олай болса көрсетуіміз дауам етеді. Қарақалпақстан Республикасына минет сіңген журналист Рүстем Дәулетмұратовты бүгін құрметпенен тілге аламыз. Себебі ол осы журналистика тарауына үлкен үлесін қосқан инсанлардың бірі болып есептеледі. Жақында біз дүртішілік топарымыз бенен ұстазымыздың шаңарағына қадем қойдық, һәм сәубетте болдық. Демек, ол хақына таярланған сюжетімізді назеріңізге ұсынамыз. Мархабат. Журналистика құрамалы көп білімді ізденуді талап етеді оны кәсіп, оның жанрлары да, бағдарлары да көп. Осы кәсіпке жең түрініп, білек сыбанып, құлшынып кіріскен инсанлардың бірі Рүстем Дәулетмұратов. Оның өмір жолына назер аударсақ, дәстлепкі минет жолын баспасөз һәм газеталарда істеуден басылады. Оның журналистика тарауына атқан бірінші қадемлері сәтті басланып, көш жүрекелі түзеледі дегендей, бұл тараудың әлуан түрлі сырлары оны өзіне маргиядай тарта берді. Дәстлепкі менің минет жолым 1970 жылдан басланады. Соғықлары пединститутты бітіріп, армия қатарына ұзақ шығыста бір жылдай қызмет етіп, қызметімді атқарып келгеннен кейін сол уақыттағы Совет Қарақалпақстаны, әзіргі Еркін Қарақалпақстан газетасының ауыл қожалығы бөліміне 1972 жылы январь айында редактор болып қызметке алындым. Міне содан кейін аз-маз істегеннен кейін сол жерде жауаплы хаткердің орынбасар дәрежесінде сөйлеуге жұмысқа алды мені сөйтіп. Мен ол жерде 1,5-2 жылға шамалас істегеннен кейін 1973 жылдың август айларында облыстық комсомол комитетіне отдел пропаганда дейтін еді уақытта агитация. Соған инструктор кейінен әділ пропаганданың басылығы лауазымдарында істедім. Ондан кейінгі жылдары сол жерде 3-4 жыл жұмыс істегеннен кейін 1976 жылы әзірге Қарақалпақстан жастары уақытта жас лениншіл деп аталынатын еді сол газетке бас редактор болып жұмысқа жіберілдім обком комсомол тарапынан. Сол жерде 9 жылға шамалас уақыт сол жерде редактор болып жұмыс істедім. Ондан кейінгі менің минет жолым сол жерде Еркін Қарақалпақстан газетасына жауаплы хаткер болып жұмысқа алды. Сол жерде жауаплы хаткер болып ол уақытта редакторымыз Ибрайым аға Юсупов еді. Соның қарауында 4 жылдай сол Еркін Қарақалпақстан газетасының жауаплы секретары болып жұмыс атқардым. 1987 жылдар Қарақалпақстан телерадио компаниясына басшылықтың орынбасары лауазымына мұрат етіп сол жаққа жұмысқа бардым. Сол жерде мен 1987 жылдардан бастап 2011 жылға шегем телерадио компания басшылығының орынбасары бас редактор лауазымдарында қызмет атқардым. Әлбетте менің жұмыс істеген жылдарымды екіге бөліп айтатын болсақ, бірінші дәуірім менің газетте істеген дәуірім,
Екіншісі, радиода істеген дәуірімді айтсақ болады. Бір нәрсеге мен мақтан аламан, сот дәслепкі минет жолымды сұқ, Қарыл Пақстанның ең бас газетасы, Ерін Қарыл Пақстан газетасында басладым. Сөйірді баслаған уақытлары, республикамызға белгілі күті үлкен жазушылар, белгілі шайырлар менен істесуге миясар болдым. Газетке журналистикаға болған қалпілестуым дәуірім сөйірден басланды. Көп нәрселерді үйрендік, өмірді үйрендік, тұрмысты үйрендік, көп райондарды, Қарыл Пақстанның дерлік көпшілік райондарында мен қызмет бабында болдым десем болады. Тілсімлі тараудың ең оператив журналисі бұл радио журналистикасы болып табылады. Рус Лимпазы Поповтың ойлап тапқан әжайбат құрылмасы, яғни радио, дәслеп іске түскен уақытында өз дәуірінде хақиқи сенсация болды. Бүгінгі күнде де радионың орнын ешбір тарау баса алмаса керек. Әлбетте, радио журналистиканың өзіне тән сырлары болып, инсан оны тек қана құлағымен естіп қоймастан, жүрегі, қалбыменен сезеді. Өйткені жағымлы ырғақ, әжайып хауаз, орынлы ритм бәрі үйлесіп, инсан санасына тәсір етеді. Екінші дәуірім менің сол радиода істеген дәуірім, деді жаңа газетте істеген уақытымда көп белгілі республикамызға белгілі радионың тикарын салған деп айтсаған болады, сондай адамдар мені істесуге миясар болды. Қарыл Пақстан радиосы болып қалтілесіп, халыққа рухи азық бағышлауында көп қызмет еткен адамлар, ол адамлар хақында көп нәрселер, көп жақсы сөздер айтсаң арзайтын адамдар. Қарыл Пақстан радиосын да істеген дәуірімдегі тағы бір еске алатын жағдай, 1992 жылы радионың 60 жылдығын белгіледік. Өткерілген ұшырасулар, адамлардың бізлерге болған ықыласлары, сораулары, біздің жұмысларымыздың бұлдан былайда жақсылауға өзінің жәрдемін тигізді деп айтсақ болады. Көліме жақын темалар мен радиоға барған уақытлары республикамыздың көп қана орынларынан хаттар келетін еді. Уақытта хаттар келетін еді. Сол міне халықаралық уақиғаларды білгіміз келеді. Сондай жаңалықтарды беретін естірулер шөлкілместірсеңіз жақсы болатындай деп бір екі қаталық. Сол қатлардың тикарында біздер халықаралық шолушылар дөңгелек үстел атырапында деген естіру шөлкілместірді. Өзім басқарып бардым, өзім интервью алып, сол естірулерді алып бардым. Ондан кейінгі менің өзімнің алып барған тағы бір естірулерім бірлікті семьяда деген соғылары эфирге шығатын еді. Сол халықлар достығын жырлайды ғой. Әзіргі уақытта көп мүлетті халқымыз Өзбекстанда да, Қарыл Пақстанда да 100-ден асылан мүлет уәкілдері жасайды. Солардың достылығы, бірлігі, ауыз біршілігі хақында көп қана жақсы естірулер шөлкілместіріп, олар халқ тарапынан жүрі жақсы кеуілгі, жақсы қабыл етіп алынды. Ондан кейінгі менің кейінгі жылдары алып барған естірулерімнің біреу тілге еті бар, елге еті бар. Бұл мәселеде де көпілеген ілімпаздар менен, тілші алымлар менен істестім, тығыз істестім десем мен болады. Есемұрат Бердімұратов, басқа да көплеген тілшілер бар еді. Солар мына халықты тілдің тазалығын, шұбарланбауын, басқа тілдерді қоспауын, таза қарылпақ тілінде сөйлеу мәселелерін алға қойып, сол естіруім көп қана халықтың кеуілінен шығып, өткіліктер болатын еді соған енді. Сол естірулерге Рустем Дәулетмұратов минет жолдауында қолға кіргізген табыслары, өмірдегі қуанышлы мөрлері хақында айтар екен, еріксіз ата-анасын тілге алды. Үлкен әулетлер менің әкемді жақсы біледі, Сейтеков Дәулетмұрат деген. Қаразөкте райкомның екінші секретары болған, сапқозларда басшылық болған, ұрысқа қатынасқан, армияда болған, 6 жыл, 7 жылдай директор болған Нөкіс сапқозында соның себебі мына көшеміздің атамсы әкеміздің атында Дәулетмұрат Сейтеков деп қойыпты. 64-ші жылы біздер Нөкіске көшіп келгенде сапқоздың тигарын салған адамдардың бірі десеңен болады енді. Анамыз енді онда еш жерде істемеген, үйде бала баққан, 8 перзент болғанбыз, соларды тәрбиелаған, өсірген. Біздерге көп анамыз үйде әпуай болған. Әкесі хақында кім мақтанбайды? Әкең сондай адам болса, біздерді тәрбиелады. Һәммемізге
Энди расын айтсак, үйлү жайлы кылды, үйлөндүрдү, оқытамын деди, оқы деди. Оқысаң адам боласың, келе боласың деди, жақсы боласың деди. Соның менен һәммебиз айтып, талпыны оқып, бәрибиз эми жоғары маалыматлы болдук. Рустем Дәулетмұратов шын мәнісінде бақытлы инсан. Себебі ол данышпаларымыздың бір айтып өткеніндей, кәсіп һәм өмірлік жолдасты таңдауда, шын достар арттыруда, өмірде дұрыс қадем қойдым. Оны көбірек қолдаған өмірлік жолдасы Зарапшан Арзуова болды. Қарақалпақстан телерадио компаниясы тарапында 35 жылға жақын жұмыс алып барған болсам, келген сол жұмысқа ең бастапқы қадем бастаған жылдарымда жамаатымыздағы ең тәжірибелі журналистердің бірі Рустем аға Дәулетмұратов болды деп айтуыма толық тикар бар. Сондықтан да біз жастар сол Рустем аға сияқты ұстаздардан көп нәрселерді үйрендік. Өздеріміздің тәжірибемізге олардың топлаған тәжірибесінен пайдалануға әрекет еттік. Рустем аға мен оны танып басталған уақытлардан бастап, яғни 80-ші жылдардың ақырынан бастап танысқан болсам, ол инсан менен өзінің минет сүйгішілігі менен, өз кәсібіне пидайлығы менен басқалардан ажыралып тұратын қасиеттеріне ие еді. Рустем ағаң өзінің тікелей басламасы менен эфирге қойылған Шембі толқынларында атлы радио естіру шембі күні берілетін болса, бір радио тыңдаушылардың ең сүйіп, ең асығыстықпен күтетін естірулерінің бірі еді деп айтуыма болады. Демалысқа, құрметті минут демалысына шыққаннан кейін де Рустем аға осы шембі толқынларында естіруін эфирден қалдырмастан бірнеше жыл дауамында алып барды. Бұл естіру дауамында тек қана республикамызда, һәм елімізде емес, сонымен бірге халықаралық саяси тұрмыстағы үлкен уақиялар сәулеленіп, тыңдаушылар өзіне жүді пайдалы болған мағлұматларды алу мүмкіниятына ие болған еді деп айта аламын. Өзіне тән бір үлкен жәмәтте өзінің орнына ие бір басшылық позилеттерімен ажыралып тұратын қасиеттері бар деп айта аламын. Рустем аға минет жолын талқылап қарайтын болсақ, өз алдына бір тарих. Қарақалпақстан журналистикасында бұл адамның, бұл инсанның танымайтын журналисті жоқ. Көп адамдармен бірге сілескен, республика басшыларымен бірге сілескен. Қазірде есімде сол уақытлары газетаға шыққан әртүрлі темадағы мақалалар, гүріңлер. Біздер мектепте оқып жүрген уақытларымызда бір талқылауға себеп болады ғой, оқушыға ой салады ғой, пікір оятады ғой, сондай материалдар болады ғой еді газетада. Солар да елеге шеккен есімде. Не бұндай жұмыстардың артында тағы бір мәрте айтып өтуім керек, өзінің кәсібіне садық, бір пидайы инсан Рустем ағаның орны, салмақлы үлесі бар деп есептеймін. Өз өмірінің көпшілік бөлігін кәсібіне бағышлаған инсан ізінде бір-бірінен сүйікті перзентлерді, ақылық шаулықларды тәрбиелеп, неше жүзлеп шәкірттерге қанат қомлатқан ардақлы ұстаз бүгін өзінің кекселік кәштін сүріп, төрдің жарасығы, аймақтың жас үлкен қатқудасы болып ақыл кеңеслерін беріп барады. Арамызда бұндай жас үлкен нұранилеріміздің бар екенлігі шаңырақтың, аймақтың бекем болуында салмақлы үлесі бар. Көрсетуіміз давам етеді. Сап қарақалпақ тілінде сөйлеу дегенде біз нені түсінеміз? Оны таза сөйлеу, бұзбай сөйлеу, һәм де сөз қорымызды байытып барсақ қана біз сап қарақалпақ тілінде сөйлей аламыз. Һәм біз келешек әулетке оны сап қалында жеткеріп беруіміз керек. Міне сонда ғана ана тіліміз өз рауаждануын давам етеді. Біздің ана тіліміз соншалық дәрежеде бай, оның байлығын біз әлбетте дастан айтып өткендей әдеби кітапларды, дастанларды көбірек оқысақ қана аңлап барамыз. Демек қадырдандар, Гауһар сөздер атамасындағы рубрикамыздың айни бүгінгі санында және бірнеше сөздерді мысалларыменен
біліп алсаңыз болады. Оба. Бірінші мәнісі, дәстәлларда жиі ұшырасып, ауыл, ел, жай, үй деген мәнілерін аңлатады. Бұл обалар Ахмет Сардар елі еді. Горғылы дәстәннан. Екінші мәнісі, аурудың аты, тұрспай, калера, жүда жұқпал кеселік. Ол жылары оба кеселінен бірнеше адам қаза тапқан. Газетадан. Оғаш. Оғаш-оғаш, ербек-сербек, келіспеген, сүйкімсіз, бұдым-бұдым. Міней беріп менің оғаш-оғаш жерім бар ма? Төлеп берген, қайп берген. Одаға. Бірінші мәнісі, қызлар сәрдары, ойын басы. Екінші мәнісі, бас киім безегі. Одағай. Тұрпайы, әдепсіз, биәдеп. Хамекбай басқалар менен одағайлау сөйлесе де, шыны беке менен шын жүректен сөйлеседі. Жолмырза Аймұрзаев. Одан басы. Басқарушы, менгеруші, басшылық етуші. Сізлерден одан басы сайлануы тиіс. Төлеп берген, қайп берген. Ожау. Шөміш, үлкен қасық. Ожаулар, қасықлар зеренге зорға сыйып тұр. Өсербай, Қожан Язып. Көрсетуіміз дауам етеді. Біз қазір дүния жүзінде глобал машқала болған, яғни артықша салмақ хаққында сөйлесу үшін студиямызға мейман әкеткенбіз. Демек таныстырып өтсем, академик Ярқын Торақұлов атындағы республика қанегелестірілген эндокринология ілімі әмели медицина орайы Қарғалпақстан филиалы шпакері Рано Бердімұратова. Ассалауму алейкум, студиямызға қош келдіңіз. Ассалауму алейкум, күніңіз кеулі болсын. Рано апа, қош келіпсіз. Жоғарыда айтып өткеніміздей, демек сізбенен сөйлесуіміз бүгін артықша салмақ хаққында болады. Артықша салмақты келтіріп шығарушы дикарға факторлар, бұл нелерді айтқан болар едіңіз? Қазіргі күнде артықша салмақлық көп раужланып кетпекте қалқымызда. Яғни бұнда бірінші нәубетте кем әрекетлік, кенен екінші стресс жағдайларына түсіп қалу, яғни бұнда стресске, әр бір адам стресске түскен уақытында бүйрек үсті безінен ісленіп шығаратын кортизол гормонының көбейіп кетуі нәтижесінде көп ауқатлық жеу болып, соң есабынан артықша салмақлық келіп шығады. Һәм кейінгі уақытта әрқилы ауқатлық нелеріміз рационымызға тикарланған, яғни фастфудларды көп жеу, надұрыс ауқатлану есабынан келіп шықпақта. Демек тез тайым болатын тағамдарды көп. Ярым таярым өнімдер деп айтамыз. Бұл да артықша салмақты келтіреді. Енді көбінше сол артықша салмақ өзінде сезген салар ең бірінші көрінісінің өзгергеніне қарап наразы болып азуға әрекет етеді да. Негізінде ол бірінші кезекте көрінісі емес, көп кеселдіктерді де келтіріп шығады. Келін солар ақпында сөйлесек. Әлбетте бұл артықша салмақлық кеселігі, яғни қан басының жоғарылап кетуіне алып келеді, жүрек қан тамыр системасының кеселдіктеріне алып келеді, һәм қантылы диабет кеселігіне алып келеді. Яғни бұнда қантылы диабет кеселігі, яғни сол қанда қант мұқтарының өсіп кетуі күзетіледі. Рана апа, көбірек хайал қызларымыз артықша салмақ өзінде сезінсе, біз өз бетінше сол салмақты жоғалтуға әрекет етеміз. Сол социалық тармақларда әр қилы әзір беріліп отырды. Ханегелер тарапынан ұсыныстар береді, дәрі-дәрмақтарды ұсыныс етеді. Ол ма артықша салмақ болғанда бірінші кімге мұражет ету керек? Қандай шпакерге мұражет ету керек, емеса қандай қанегеге бару керек? Артықша салмақлық, семізлік,
өзінде күзетілсе, яғни эндокринолог шпакеріне көріну керек ең бірінші кезекте, яғни ол эндокринолог шпакеріне көріну мақсатында сол өзінде болып отырған гормонал өзгерістерді біледі, һәм өзіне керекті емлерді сол эндокринолог шпакерінен алса, бұл тек арға мақсатқа мұқ болады. Сіз дұрыс айттыңыз, себебі айрым инсанлар сол өзінің денсаулығының жағдайын білмей тұрып, спорт залларға барып, өзіне артықша әрекет қылып, жүрегіне ямаса басқа органдарына зиян жеткізіп алуы мүмкін, дұрыс емес пе? Дұрыс, әлбетте, бұл фитнес клубларға барып, өз басымшалық етіп, жаңағыдай әрқилы өзіндегі білмеген кеселіктеріне жүдә жоғары хауыз алып кетуіне алып келуі мүмкін. Һәм әрқилы биологик актив қосымшаларды ішіп, өзлеріне кері зиян тәсір етіп, өзіне зиянлы әрекетлерді, зиянлы кеселіктерді келтіріп шығаруы мүмкін. Яғни бұнда бауырда ең бірінші сол биологик актив қосымшаларды ішу нәтижесінде өзінің бауырына зиян келтіреді. Яғни бұнда ең бірінші кезекте соларды қолланбастан алдын шпакер көрігіне барып, мәслихатлесіп, соларды ішкен мақсатқа мұқ болады. Рахмет. Енді ұл болған ата-бабаларымыз, сол апаларымыз да ондай ешқандай машқала болмағанда, себебі олар атызда әрдайым әрекет істеп, әрдайым минет істеген келісаптың өзі инсанның қанша бұлшықетін тербеліске келтіреді екен да. Қазір замандастарымыздың бірі өзінің сол қитақ жерін сондай етіп, һәм өзінің денсаулығына, һәм материалдық жақтан үлкен пайда тигізіп жатқан. Келін, сол сюжетті тамашалап, кейін сөйлесімізді давам етсек. Дұрыс айтасыз. Демек, көпке өрнек болып келтірген нұранилеріміздің бір хаққыны тайланған сюжетімізді біргелікте тамашалаймыз. Мархамат. Әсіпім Айда ұшыман. Соның пенсияға шыққаннан кейін үйді қарап жатпайын деп, әм мұна балларды диқаншылыққа үйретейін деп, атымызды бақылдық. Соның енді бағының бәрі жүзіптей мүйел бар. Мұның ішінде ерігімізден бар, шабдалымыздан бар, алмада бар, алмұрт бар. Әр түрлі мүйелің бәрі бар. Қартайғаларын шоптасып, және ектік, оларан бейл мүйел еріп басады. Енді ақтығым бар, соны әм диқаншылық, әм бақшылыққа үйретіп отырмын. Келешекте қосымша дарамат үйімізге пайдалы алып жейміз. Бағдың ішінен құр қоймаймыз. Бағдың қатарына қияр егіп қойыппыз, помидор егіп қойыппыз, қарымыз да бар, капуста бар. Помидор үшін бағдың арасы ондай зиян етпейді. Қайта помидор күнқасқа болмайды. Құяшта тұрса помидор күнқасқа болып кетеді. Біздің помидорлар ешқандай күнқасқа жоқ, пісіп атырыпты міне. Помидорға ярмазы сая болса, енді құяшта жақсы көреді, бірақ түсіп тұрған помидорлар күнқасқа болып кетеді да. Ана пәректің астындағылар болады. Бірақ біреулер ойлайды енді саяда болмайды деп. Я мен мына тәжірибеде көріп отырмын, бағдың ішіндегі помидор, капуста һәммесі болып.
Ковай деген. Улкан болып кетпейді. Мысалға, мынамыздың ғарияқтар, бұлар 10 метр кетіп қалады. Мыналар ойып өспейді. 3-ке 4, енді мен 3-ке 3 қылып ектім. Бірақ негізінде 3-ке 4 қылып ексең, яқшы болады. Жеріміз кішкене болғаннан кейін мен қалыңырақ ектім. Бәрін салсаң, 100 түпке жақын. Солардың ішінде диқаншылыққа, бағдаршылыққа қызыққан. Ықыласы бар балаларды үйретем мен. Ол сен ықыласы болмаса, оған қызықпаса, оны үйретем, ол қызықпайды бәрібір. Мына мен үлкен ақтығым, Бекзат, қызығады. Мына нәрлерден алдырып тұрған өзі. Қарияларымыз көп, базарға тасмин етіп жүрмейміз, үйден алып кете береді. Бағымыз көбісі елі миуаға жасы қылтпырды, берген жоқ миуаны. Бір 15 миллион мына мөлімдер картошка неле яқшы 20 миллиондай аламын. Бірінші, біз жер тайырлауымыз керек. Жер яқшы болу керек, қанық болу керек, шор болмау керек. Кейін екі вақта нәлдің сорты, сабылған нәл дейміз, жабай нәл дейміз де, нәлден айырып білу керек. Сөйтіп ексеңіз, мақсатқа мақсат болады. Әм, мүйесі яқшы, өзіңнің ауысқаныңды базарға сата қоясаң, базарда өткір болады, қариялар көп. Мемлекетте бір кітап шықты, 100 кітап деген. Әмі егілілер, диқаншыларымыз кітап брошюра шық қойыпты. Мысалға, Шабдалы үшін Шабдалы брошюра алып қойыпты, брошюра, Шабдалы. Кітап шығасы бар. Ерік болса ерік, помидор өткен бар. Тәжірибе әмі зат үйретілген соң ішінде. Қандай төгін беру керек, қай уақытта қарау керек, әмі айтылған. Помидорлар еккен бінен оның миуаның саны, оразайына қарау керек, хасылға. Ал ол 2-3 түйнек болған бінен болады сондай помидор. А біздерде ондай емес. Ұшынан бастап түбіне дейін миуа салады. Бір помидорда азыр 70-80 миуа береді. Пайдаланылған миуа да жүзге дейін. Азырдың өзі 40-тай миуа бар санасаңыз. Кішкентай ұлғаны. Олар піскенін аламыз. Бұл және гүрліп миуалай береді. Азыр бірінші пісіп атырыпты. Екіншісі және бір 15 күнден піседі. Үшіншісі кеш піседі. Августта піседі. Қызықтан адамдар қарап отырмасын, іштесін, пайдасы көп, денсаулығына пайда көп, әрекет болады. Сіу керек адам. Уақытында азығын берсе, уақытында суын берсе, өнімім көп болады. Минетің бақаланады да, көңілің толады. Әне аз помидор қызарды көріп, өзіміз қуанамыз. Баяғы қиыншылық минетіміз кетті. Қасылға кірген уақытта біздерге бір қуаныш. Балаларымызға азы капуста пісіп жатыр. Міне картошка азы ауқатқа алып сеп жеп отырмыз әстенің астынан, тайын. Капуста тайын, картошка тайын, помидор тайын. Базарға сыбырыш бар, ауқатқа сала береміз, базарға бармаймыз. Һәм азысыке үйінің әлінде өскеннің мазасы басқа, дәмі басқа. Мысалы, міне укроптар, үйде укроп көп, базардан әккен укроппенен, міне үйде жұлбаған укроптың иісі басқа, ауқатқа шығу тәмі басқа болады. Мен жаңағы биогомысым бар, биогомыске егемін нәр қылып. Кейін асыққа орнатқанымда да нәл егетонның асын, жаңағы шұқышаны, ішіне биогомысқа долдырамын. Сөйтіп егемін. Бәрдің күні өзі дәрілей тамақты дәрілеймін. Құрт пұт ішінше деген жебіне асыз көрін, я отақ, я құрт есет жоқ.
Қадырлы достар, көрсетуімізді давам етіреміз. Студиямыз Миманонен біз советімізді баслаған едік. Бізді қазір ғана тамашалауды баслаған замандастарымыз үшін және бір мәртебе мейманымызды таныстырып өтсек. Демек, Йорқын Тұрақұлов атындағы республика қанегелестірілген эндокринологиялық ілімі әмелі медицина орайы Қарғалпақстан филиалы шпакері Рано Бердімұратова болады. Рано апа, міне біз семізлік хақында, яғни артықша салмақ хақында сөйлесіп отырмыз. Артықша салмақтың дәрежелері хақында да түсінік берсеңіз. Қайсы дәрежедегі артықша салмақты инсан өзі жоғалтса болады, қайсыларыны, демек, қанегелерге мұтаж болады? Бұнда артықша салмақлықты, яғни бірінші, екінші, үшінші дәрежелер болады. Бұнда артықша салмақтың дәрежелерін анықлау үшін бірінші дәрежесінде бойының салмағының индекс, дене салмағының индексі есапланады. Яғни бұнда дене салмағының индексі 29-дан 34-те 9-ға шекен бірінші дәреже есапланады. Екінші дәрежесі 35-тен 40-қа шекенгі екінші дәреже есапланады. Енді 39-да 9-ға шекен. Ал 40 артықша салмағының үшінші дәрежесі масса денесінің индексі 40-тан жоғары болса, мұнда үшінші дәреже қойылады. Бұл дәрежені біз қанегелерге бармасам білсек бола ма? Білсек те болады, яғни өзіміздің денеміз салмағы, һәм бойымыздың ұзынлығын есаплаған халда білуге болады. Және жынысқа қарабам ажыралуы мүмкін, әйел қыздардың бәрі парқы болады. Әлбетте парқы болады, яғни бұнда артықша салмақтың дене салмағының қай жерлеріне жиналуы есапланады. Яғни әйелдерде бұнда алмұртсыман семізлік болса, ал еркеклерде алмасыман семізлік болып есапланады. Енді бұнда бірінші дәрежесінде, екінші дәрежесінде өздеріміз диета сақлаған халда ешқандай дәрілік препаратларды ішпей тұрып азуымызға болады. Яғни дұрыс ауқатлану күнделікті режимімізге кіргізсек, яғни азан уақытларда ауқатларымызды сәл сүтлі өнімдерден көбірек пайдалансақ, һәм түсілік ауқатымызды қамырлы ауқатларды түске қойсақ, кешкі ауқатларымызды салаттардан көбірек пайдалансақ, мейвелерден пайдалансақ, бұнда азу өз-өзінен әлбетте әмелге асырылады. Яғни бұнда азу үшін әрбір адам өзінің алдына мақсат қойса, яғни көбірек қамырлы ауқатларды өзін бас тартса, кейін шірелі затлардан, мазалы затлардан өзлерін тиіп білсе, һәм газы спиртлі ішімдіктерден өзін тиіп білсе, газы ішімдіктерден, онда әлбетте азуға болады. Енді көпшілік инсандар, кешірерсіз, бірден салмақ тастауға әрекет етеді, да? Сол үшін еш нәрсе бірден жемей қалады, емесе тек меуе, я алма менен, я су менен жүреді. Бұлардың денсаулыққа қандай кері тәсірлері бар? Енді асығады, да, азуға? Бұнда, яғни, тез азаман деп, әрқилы ауқатлардан өзінің режесіне алып тасылап, естіп ішпестен, тек су менен азады, ямасай, тек мейвелі затлар менен азу бұнда асқазан кеселіклеріне де алып келеді. Яғни, сол асқазанда өзлерімізге ауқатларды сіңіру ферментлері болады. Яғни, тек естіп ішпестен, жеместен, су менен азуда бұл надұрыс болып есапланады. Яғни, асқазанда ісілеп тұрған ауқатты сіңіру ферментлеріміз бұзылуына алып келеді. Асқазан кеселіклеріне де алып келеді. Бір нәрсені тән алымыз керек. Сіз айтыңыз, мен сөйлетіміз дауамында түсте көбірек қамырлық ауқатлар, кеште салатқа толы ауқатлар болса, мақсетке муафық болады деп. Лекін бізде керісінше көбірек кеште жақсы ауқатлануға әрекет етеміз, қамырлы ауқатларды жеуге әрекет етеміз. Себебі көбірек әйел қыздарымыз азаннан кешке шейін жұмыспенен бәнд болып қалады. Бір жақ сұрауым, ұлыма бұл ауқатлану рационымызды дұрыс жолға қоюда көбірек бірінші қадемі неден ібарат болу керек? Ең бірінші өзіне алдына мақсат қойса азу, яғни эндокринолог, ямаса терапевт, шпакеріне барып, өзінің күнделікті ауқатлық рационын дүзіп алса, бұл мақсетке муафық болар еді. Яғни эндокринолог шпакеріне барып көрінсе, семізіктен құтылу үшін, яғни бұнда эндокринолог ауқатлық затларды
режесіне кіргізіп беріледі. Өзінің со жеген, күнделікті жеген ауқатларын калориясын ісеп беру болады. Бұнда яғни со азу жақсы, денсаулығына зиян келтірмеген халда азып барады. Енді хазіл сипатында бір айтылған гәп бар. Аял адамды сөккеннен ам, ұрғаннан ам бетер ауыр гәп, бұл семіріп кетіпсең ғой дегенде. Бұл қайсы, қандай дәрежеде дұрыс? Расында да айрым қызларға ол психологиялық жақтан, әсіресе сол туған аялларда сол үлкен көп көзетіледі. Енді мен алдыңғы халіме қайта алмаймын ба деген. Сол психологиялық жақтан тәсірі қандай болады оның? Әлбетте, сол туған уақытында, туғаннан кейін, хамледар уақытында әйел адам сол көбірек семіріп кетеді. Яғни бұнда сол хамледар уақытында организмде болып отырған гормонал өзгерістер нәтижесінде, һәм көбірек ауқатлану нәтижесінде емізілу уақытында да сол гормонал өзгерістер болады. Яғни һәм ауқатлану һәм тез-тезден және көбірек болу нәтижесінде семіріп кетеді. Яғни бұнда ол енді азалмайман, ямаса енді семіріп кеттім деп сол өзінің психологиясына тәсір етіп, әрқилы оннан да бетер кеселіктерге алып келуі мүмкін. Рана апа, бұл артықша салмақ, семізлік нәсілдік бола ма? Бұл артықша салмақлық, яғни нәсілдік. Артырылған кеселік бола ма? Нәсілдікте болуы мүмкін, һәм өмір дауамында сол артырылып барылады, яғни кем әрекетлік нәтижесінде қазіргі уақытта электроника деп не алып кетті, телефоннан көбірек компьютерден пайдалану, отырып ауқат жеп, телевизор көріп, кем әрекетлік нәтижесінде пешком жаяу жүрмеу нәтижесінде көбірек со тезірек бару мақсатында баратын жерлеріне машиналардан пайдалану сол артықша салмаққа алып келеді. Қазіргі уақытта қонарлысы көпшілік хаял қызларымыз, жас үлкендеріміз көбірек бұл шынығулар хақында ойланып, һәм әрекет етіп барады. Біз қазір ерте таңнан үлкен гүзар жол бойында сол нұрани ағаларымыздың, апаларымыздың азаңғы уақытта пияда жүріп, дене шынығуларын істеп атырғанын көріп барамыз. Ойландыралы тарепі бұл көбірек нұранилеріміз. Себебі денсаулықтың қадірін көбірек жасы өткен сайын адам біледі деген пікірге барып қалады да. Ұлма бұл шынығуларды нормада әрбіріміз, мейлі ол жас категориямыз қайсы болуына қарамастан, нормада қанша уақыт істеп баруымыз керек? Бұнда шынығулар әрбір үлкен ауқаттан кейін 15-20 минут, 30 минутқа шекем істесек мақсатқа мұвафық болады. Сол жеген ауқатларымызды сіңіру мақсатында. Һәм жеген ауқатларымыз сол семіріп кетпеу үшін сол шынығуларды істесек энергия болып сарпланып кетеді. Бір-екі қызықлы мағлұматлар айтып өтейін. Сол жуыруға қарағанда жүрудің пайдасы көбірек екен. Себебі жуыруда айырым органларымызға зиян тигізіп қалуымыз мүмкін екен де, нормасын сақламасақ. Кейін және бір қызықлы мағлұмат, Германияда лауазымлы шахсылар да әттегі сол ертелеу шығып, өзінің транспорты болса да жұмысына жаяу баруға әрекет еткен, уақытынан бұрын шығып, ол өзлерінің денсаулығына қатты қарайды екен. Һәм жаяу жүрудің пайдасын жүді жақсы біледі екен. Және бір қызықлы мағлұмат сұрап ретінде айтып өтсек болады. Японияда көбірек тазаланған фильтрленген су ішіп барады екен. Бұл әдет бізге де кіріп бармақта. Біз социалық тармақларда көрсеткенімізде, әр 2 сағаттан 200 граммнан су ішіп барсаңыз, артықша салмақ сізде болмайды деген пікірлерді көреміз. Негізінде суды ішкенімізде қандай тәртіпте ішуіміз керек? Суды ішкенімізде сол азанда тұрғаннан басланып, аз-аздан, бірден көп ішпей, аз-аздан бөліп-бөліп ішкен мақұл болады. Һәм түске шекем су ішкен, ол организмде сіңіп кетеді. Кешкі уақытта көбірек су ішсек, сол ұйқылап, ұйқыдан тұрғаннан кейін азанда әрқилы. Сол қабақларымыздың ісуі, бетлеріміздің ісуіне алып келуі мүмкін. Һәм ол денсаулыққа сол кешкі көп су ішкен денсаулығымызға көбірек зиян тигізіп алады. Нормасы қандай болу керек судың? Нормасы сол 2 литр күніге күн дауамында ішсе болады, бөліп-бөліп. Оған келін, осы жерде де бір жақсы жаңалық бар, соны тамашалап, кейін сөйлесуімізді дауам етсек. Нокс FM һәм Жасылар ТВ радио канал директоры Минайым Палуановаға достық ордені берілді. Біз де оның қуанышына шерік болдық. Демек, ол хаққына тайырланған сюжетімізді біркелікте тамашалаймыз.
Бүгін интернет тармағы қаншелі глобаласу басқышына көтерілсе де, телерадио каналларына болған талап жоғары. Міне осындай өз аудиториясына ие каналлардың бірі Жасылар ТВ телеканалы һәм Нокс FM радиосы. Тек арқа аудиториясы жасылар болса да, бүгінгі күнде бір қанша қызықлы һәм мазмұнды көрсетулері менен барша шаңырға кіріп бара алды. Бұл жәмәттің мақтауға лайық табыслар бар. Өткен жылы, со 2023 жылы март-апрель айларында біздер со Қарабақстан Республикасының шеткі аймақтарында, Беруни һәм Тақтакөл районларында Нокс FM радио ұзатқыштарын орнаттық. Бұл со шеткі аймақтағы район халқына жүдеген бір үлкен қуаныш һәм бір сауға болып есепланады. Со көплеген мына райондардан қоңыраулар, со неге Нокс FM-ге SMS тәрізінде жазады, со минидаршылығын білдіріп, со районымызға әсіресе Тақтакөл районларынан көп қоңырау етіп, біздің районымызға, со шеткі аймаққа халықтың сұрауы бойынша, со радионы, телевидение апарғаным үшін үлкен бір минидаршылық айтады бізге. Дөрөтушілік жамаатымызды жылдан жылға таза проекттер ойлап тауып жатырмыз. Енді қазіргі уақытта ең актуалды темаларымыздың бірі бұл милли контент жарату. Телеарна, со жастар телеканал бар, жастар бап болғаннан кейін, со жастарымызға мас, өздеріміздің миллиімізден келіп шыққан халда, һәр бір көрсетуге, өздеріміздің милли контентті сіңдіруге әрекет етеміз. Мысалы қылып айтатын болсақ, со менің махалем, милли мирас, дастархан көрсетулер, со көрсетулерде халқымызға өздеріміздің ұрп-әдеттерімізді, өздеріміздің көзқарасымыздағы көрсетулерді алып барамыз. Және бір мақтанышлы һәм қуанышлы жетіскендіктердің бірі теле һәм радио канал директоры Мұнайым Палуанованың сілеген сілері жақында үкіметіміз тарапынан бағаланып, кәсіптік байрам алдынан достық ордені берілді. Жетінші июн со баспасөзім ғалаға қабар құралар байрамы күні мүнәсібетіменен со президент тарапынан достық орденінің мені сыйлықланы болуыма күтілмеген үлкен бір сыйлық болып есепланады. Өзімде бұл сыйлықты аламын деп күткен жоқ едім. Бұл сыйлық бүткіл біздің жамаатымыздың Қарабақстан Республикасының журналистерінің минеті деп есептеймін. Бұл орден біздерге еледе ілхам еш қайрат береді. Сол кездегі сезімдер күтілмеген сауға болғаннан кейін бүткіл Қарабақстан журналистикасы, Өзбекстанда осы танитын өзім біргелікте бір майданда істеп жүрген кәсіптес журналистердің қуанышы өз алдына болды. Сол қуанышты бөліскен кезде енді хәмме қуанды да, өзім алғандай болдым деп айтқаным өзім бір төбем көкке жетіп барды. Күтілмеген бір бейбаға сауға болды мен үшін. Жақсы контентлер таярлау, жақсы жойбарлар үстінде істеуге бір үлкен түрткі болды да. Енді сол алдағы режелеріміз, сол заманға сай, со жасылар бап, халқымыз бен біргелікті істейтін бір жойбарлар үстінде жұмыс алып барып жатырмыз. Қала берсе, және бір өздеріміздің ымаратымызға көшу алдындамыз, со ымаратта жақсы, со техникалармен тәмеленіп, эфирлерімізді жүзе жақсыласақ заманға сай. Үлкен режелер сол ғой, радио, телевидение болғаннан кейін оның өз алдына жауапкершілігі болады да. Сен со жас журналистке енді қадем басып жатқан студенттерге бұл бәрібір өзің жауапкер боласың. Олардың әрбір шығуы, өзін ұстап тұтуы, тек қана жұмыс бабында емес, жұмыстың сыртында да олардың тәрбиесі бәрібір байланыс болады әмен зат өзіне. Бұл менің жауапкершілігім болады. Мен өзім перзентлеріме, үш перзентіме қандай етіп жауап берсем, бұл жердегі жұмысшыларға да, журналистерге де сондай жауапкерменді. Қазір бұл жерде 30-дан астам жас жұмыспен тәмеленген, дерлік 90% жастар. Бұл кейінгі әулетқа енді бұларға тез, анық, оператив көрсетулер, емесе сюжетті тайлап беру керек. Олар ұзыннан шұбайымнан мысалы 1 сағатлық, ярым сағатлық көрсетулерді көруге тақаты жоқ олардың. Ал енді жас категориясынан болады, ярым сағатлап көретұғын. Енді кейінгі әулет инновацион өзгерістерді күтеді да. Инновацион техникалық бар өзгерістер, бар эфир, мысалға айтады ғой, 3 жыл, 4 жылдық эфирлер болады дейді. Олар бар өзгеріп тұру керек. Әр маусымда, әр 3 айда емес, 6 айда олар өзгеріссіз болып тұру керек та. Әр маусымда өз белгілі болады да, телетамашабин қашан телевизор көреді, қай уақытта үйінде болады, соған масасамыз бәрібір. Үлкен бір өзіміздің павильонымыз болса,
у павильон азыр заманагой мисалга азыркы эң алдыга катардагы телеканал сыпатында сондай техникалар менен тамилинсек жүдөйм ажайып билимли журналисттерimiz бар. Солар менен биргеликте ток-шоулар даярласак, көрсөтүүлөр даярласак, ар бир эфирлерди туурудан тиккиле эфир кылып алып барсак, соган мисалга журналисттерimiz алып барып аткан канегелерimiz соган масластырып, билимин алса, эле де өз үстүнө жумуш істесе, бул үлкен бир режелеримизди алдыга койгон. Шынында да бүгін журналистика тарауы күн сайын раожланып бармақта. Онда кәсіп иелерінен терең ізленуді талап етеді. Ізленулер нәтижесінде даярланған теле һәм радио өнімдер болса, кең аудиторияға өз тәсір шеңлігімен жетіп барады. Nox FM радио каналы һәм де жастар ТВ телеканалы хақында гәп келгенде, әлбетте бірінші кезекте телевидение радиоға тикар салған достымыз марқұм Бақытбек Ермановты еске аламыз. Әлбетте достымыз неше жылдар давамында осы радионы іске қосу үшін өзінің бар тәжірибесін, білімін, ілімін сарплаған жігіт. Хақатында бұл радионы ашу мақсат болған жоқ. Бұл радионы ашуымызға көп жылдар сарп етілді. Оны алдын үйрендік, оннан қала берді, оны қалай істеу керек, оны қалай жамаатты біріктіру керек. Қалайынша жамат топлап тұрып, радионы басылау керек, бұл бойынша достымыз көп минет сынген. Міне, бүгін күні осы жылдар давамында достымыздың біргелікті алып барған жұмыстарының нәтижесінде бүгін күні міне еліміздің, халқымыздың, мына бүткіл Қарақалпақстан халқының аудиториясын өзінің мазмұнлы көрсетулері, жақсы естірулер арқалы бүгінгі күндегі осы аудиторияны қамрап алған Nox FM радио каналы һәм де жастар каналы, телеканалы әрекет етіп тұрды. Хақиқатында да бұл өз өзінен болған жоқ. Бұнда марқұм досымыз Бақытбек Елмановтың минеттері жүдә көп. Һәм бұны ізін дауам еттіру, бұны өз қалпында қалдырып кетпеу, яки болмаса басқа бір жаққа бұрып кетпестен ұсыны дауам еттіріп жатқан осы достымыздың өмірлік жолдасы Мінайым Палуанова хақында сөз етпекшімен. Хақиқатында да Мінайым Палуанова, біз ол достымызбенен студенттік дәуірден бері бірге таныспыз, бірге оқыдық сол университетте. Міне жақында ғана сол кәсіптік байрамы алдында достық ордені иесі болды. Хақиқатта мен жүдә қатты қуандық. Әлбетте бұның арқасында сол марқұм досымыз Бақытбек Елмановтың минетлері бар. Соның істерін дауам еттіріп, бүгін күнде сол телевидение мен радионы бірдей алып барбақта. Хақиқаттан бұл жамаатты басқару мақсат емес. Жас журналист қызларымызды, жігіттерімізді кәсіпке бағдарлау, олардың шеберлігін арттыру, көрсетулердің сапасын жақсылау, естірулерді жақсылау, һәм де аудиторияны өзіне тарту аңсат нәрсе емес. Бұған көп іс керек, көп тәжірибе керек, көп оқып керек. Хақиқаттан достық ордені достымызға бір мүнәсіп, біз жүдә бір қуаншылымыз. Енді бұл беріліп отырған сыйлық елі де дүрітушілігіне үлкен бір күш қуат береді деп ойлаймын. Бұл жамаат құрамы тек қана жастардан ибарат. Жаңа идея һәм үлкен талпынышлар менен тамаша көйлер диққатына қызықлы һәм мазмұнлы болған теле өнім даярлап, ат салысып атырған жастарымызға және де табыслар тілейміз. Көрсетуіміз дауам етеді. Естелетіп өтеміз, біздің мейманымыз Рано Бердімұратова шпакер. Келін енді сол қазіргі уақытта балаларда да күзетіліп атырып, ол болған дұрыс па? Семізлік, артықша салмақлық, ол не себеп болып атырып оған? Балаларымызда пайда бұл артықша салмақтың тикарғы себебі неде көрінеді? Бұнда яғни балаларымызда кейінгі уақытта әлбетте көбейіп бармақта, яғни бұлар кем әрекетлік, һәм тез сайын болатын ауқатларымызды жеу, телефонларда көп отыру, компьютерларда әрқилы ойынларды ойнау, һәм телевизордың алдынан шықпай, сол телевизорларды көру мақсатында кем әрекетлену нәтижесінде сол артықша салмақлардың көбейіп кетуі күзетіліп отырды. Артықша салмақтың балаларда қандай тәсірі бар, кері тәсірлері?
Енді бұнда артықша салмақтың кері тәсірлері, яғни зат алмасу процесінің бұзылуы, балаларымызда гормоналы бұзылысылардың алып келуіне, алып келуі мүмкін, харқилы кеселіклерімізге алып келуі мүмкін, яғни семізі. Көпшілік жақсы гап бар ғой, енді кеселік демлегенден көрі алдын алған жақсы деп. Өзінің салмағы норма болған инсанларға қандай мәслихат бересіз, соны ұслап тұруда, емесе өзінің енді салмағы қосылып атқанын қалай сезеді инсан? Қандай белгілері бар, сол уақытта не істеу керек ол инсан? Өзін сақлап қалу үшін салмағын. Артықша салмақтың өзінде сезуі, яғни күнделікті кие тұрған киімдерінен білсе де болады. Яғни өзін сол салмақтан құтылу, һәм сол салмақта ұслап қалу, яғни күнделікті ауқатлық режесін түзу, яғни қамырлы ауқатларды азайту, мазалы. Бәрібір тикарында дұрыс ауқатлану. Дұрыс ауқатлану, мақсатқа мұвафық, һәм көбірек әрекеттену, һәм жаяу жүрулер. Кешкі уақытта жеңіл ауқатлар, салатлар көбірек жеуді мәслихат еткен болар едім. Рана апа, көбірек қайыл қыздарымызды қызықтырған сұрау, фитнес клубларға барып, тұрақлы түрде бара алмаймыз, бұны тән алуымыз керек. Жаз маусымы күн ұзақ болғаннан соң баруымыз мүмкін, лекін сол қыс маусымында, бахар маусымында және тоқтатуымызға тура келеді. Бір барып, бір бармай қалғанның қандай тәсір болады организмге? Бұнда, яғни фитнес клубларға барғыла бару керек. Егер бара алмаған жағдайда үйде де сол физикалық шынығуларды істеу керек. Яғни бұнда бір істеп, бір істемей қалуы, бұл да семіздіктен құтқару емес, яғни және артықша салмақтылық қоса беріп отырды күннен күнге. Һәм сол фитнес клубларда әрқилы биологик актив дәрілік өнімлерін ішуі нәтижесінде әрқилы кеселіклерге алып келіп отырды. Яғни сол уақытында артықша салмақтан құтылған менен кейін ала сол ішеклерде сол ішілердің өтуі кеселіклер келіп шығып отырды. Һәм сол өзіміздің практикамызда көрдік, сол салмақтылықтарды жоғалтқан, енді ол оннан бетер азып отырды. Һәм өзінің салмағына қайту үшін әрқилы және шипакерлерге көрініп жүрді. Қас қоямын деп көш шығарып отыр. Әлбетте. Бірден азып кетуі жағдайларда түзетілуі мүмкін. Демек, қарқандай біз табиғи деп айтуына қарамастан қолданатын болсақ, мәслихатлескеніміз мақұл шипакерлеріміз. Рахмет, Рана апа, сізге минетташылығымызды білдіреміз. Міне, хадимей-ақ көрсетімізге жатылған уақытымыз жұмақтану алдында. Жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Шаршамаң дейміз. Рахмет. Олай болса, біз көрсетуімізді жұмақтау алдындамыз. Біз көрсетуде тек қана екі басылаушы емес, меймандарымыз көрінгенмен бұның артында көп қызметкерлер тұрыпты, дұрыс емес пе? Дұрыс айтасыз. Осы орында бүгінгі көрсетуімізді сіздің назарыңызға ұсынуда, демек, минет еткен дәрігерлік жамаатымызды таныстырып өтпекшіміз. Көрсету режиссерларымыз Гүлстан Бегманова, Сұлтан Жүсіпбаев, сәс режиссерларымыз Кенжебай Қайратдинов, Гүлжамал Қайыпова болды. Операторлар Дамир Бердімұратов һәм Рүстем Ерімбетовлар. Телеорай техникаларымыздан Тілепбай Ханназаров. Шырақшы Надырбек Саим, фам грим ұстасы Зухра Дүсенова. Бәршесіне өз міннетдаршылығымызды білдіреміз, һәм біз көрсетуімізге жұмақ жасаймыз. Бүгінгі күніңіз кеулі һәм мазмұнлы өтсін, қадірданлар. Келесі жұма және саламатлықта көріскенше, қош, сау саламат болыңыз.